серіктес Imperial Home. Армысыздар, эфирде Headliner Weekend, студияда мен Диана Ахметова, алда көретіндеріңіз. Әлия әні Садраддиннің өмірін қалай өзгертті? Шақыртулар түрет бір жерге. Әншінің ендігі туындылары аталмыш хиттің көшірмесі болмай ма? Өте паузамен шығарамын да, мен мойындаймын да, неге мен өйткені? Дәулет Махан плагиат әндерге неге құмар? Күнде қайдан ән шыға береді, бұлайша айтқанда енді шетелдің әні құлаққа жағымды болып тұрса. Жасанша анасына келін болар, аруды тапты ма? Бақыт етуге, мәңгі сүйіп өтуге тырысар едім. Тұрар мен Алишаны өнерден бөлек не байланыстырады? Болады ғой? Қайтсам болады. Жетпей жатыр ғой. Сөйтіп араласамыз. Әнші жігіт бейнебаяндарының біріне түскен қай аруды ұнатып қалған? Бойдақ болғаннан кейін бола береді ондай нәрсе. Тұрар тағы қандай фильмде төбе көрсетпек? Марттың аяғында иншаллах түсіретін шығармыз. Карантин көпшіліктің көңіліне кірбін ғана түсіріп қойған жоқ. Кейбір өнер иелеріне пайдасын да тигізіпті. Пандемия кезінде бағы жанған жұлдыздардың бірі Садраддин. Әншінің осы тұста жарық көрген Әлия туындысын білмейтін тыңдарман кемде кем. Аталмыш ән жас жігіттің өмірінің күрт өзгеруіне себеп болған көрінеді. Алайда бұған дейінгі туындылары неліктен хит болмады? Ал әншінің су жаңа «Зажигалка» әнін тыңдарман қауым қалай қабылдауда? Я люблю тебя, Алия, в этой игре только ты, ты поменял подсознание, я слышу твое дыхание. Я люблю тебя, Алия, в этой игре только ты, ты поменял подсознание, я слышу твое дыхание. Я Садраддин дәл осы әні арқылы жастардың жүрегінен орын алып, сүйікті әншілерінің біріне айналған болатын. Ал қазіргі таңда хит әннің желідегі қаралымы 4 миллионға жуықтап қалған екен. Жаратқан жолымды оңғарды деген әнші карантиннің де пайдасы тигенін жасырмайды. Алияны ең бірінші мен достарыммен бірге жазған. Достарыммен бірге күн ұзақ жазылған өлең. Достарыммен бірге сол студияда қонып, студия емес ол еще, қарапайым. Ол кезде карантин болды да, енді басталып қайтқан кезде студия үйде болды ол кезде, ол дос балам үйінде. Қарапайым жерде жазылған өлең баяғы. Сол жанында ұйықтап, мына бөлмесіне тамақ ішіп, сөйтіп жазғанбыз. Достарым айтты енді, ал хит болатын сияқты деген сияқты. Мен өзім сезген жоқ, мен енді ойладым, мен подписчиктерім тыңдайтын шығар алдыңғы өлеңдер сияқты деп. Бұлай болады деп ойладым. Шақыртулар түсіреді бір жерге, киноларға шақырады, кастингтерге. Сол корпоративтерге шақырады, сондай концерттерге шақырады. Аталмыш хиттен кейін әнші бірден ізденіске кіріскен. Мақсаты басқа бағытта да бағын сынап, жаңа туындыларды жарыққа шығару. Алайда тыңдармандар легін жоғалтып аламын ба деген қорқынышы да жоқ емес көрінеді. Бірақ өнер әлеміне бел буып келген соң, бір сарынды туындылардан қашқақтап, түрлі жанрда тәжірибе жасап көру керек деп санайды. Өлеңді негізі шығарғанда өте паузамен шығарамын да, мен мойындаймын да, неге мен өйткені Алия сияқты ұқсап кеткен қалымын шыны керек. Тура Алияны тыңдаған сияқты болса, қызық емес деп ойлаймын. Сәл басқаша да жазып отырмын. Басқаша стильда дейді ме, қалай айтады. Негізі өлеңдерім бәрін үйде отырып қарапайым телефонмен шығаратын адам. Гитарамен және мен үйде шығарып болған нәрсемді колонкаға қоямын, үйдегілер тыңдайды ең бірінші. И олар айтады, мынау онша емес, мынау бір өлеңге ұқсап кетті или бірдеңе дейді. Енді ал күшті екен, осы нормаль сияқты десе, мен дальше жазамын да ары қарай. Ал әншінің күні кеше ғана өнер сүйер қауымға ұсынған «Зажигалка» туындысы өз бағасын алып үлгерген. Ты не моя, яркая, детская, ту стрелочка, забудь не просто, все время трачу за...
Аталмыш әннің қалай жарыққа келгенін, кімге арналғанын әншінің өзінен сұрап білейік. Просто гитараны алып, тартып отырған кезде шыққан өлең. Мағынасы сол жеңіл просто. Жеңіл сөздер. Атап айтарлықтай ондай терең мағына жоқ. Сөзін жазып берген. Мен ән жаздым. Андай арналған адам жоқ, белгілі бір. Қазіргі таңда Инстаграм желісі танымал болам деушілерге таптырмас алаң, дейді Садраддин. Бірақ бұрынғыдай біреудің әнін орындап кавер түсіріп танылудың заманы өтті дегенді алға тартады. Одан да өз блогыңды жүргізсең, сол әлде ғайда тыйымды деген пікірде. Қазір просто блог дейді ол, не істеп жүрсің, соны бір қызықтығып жеткізген. Просто мен келе атырым жүрім бірдеңе деп айта берсең қызық емес әрине, соны кішкене бір приколмен бүйтіп өткізсең қызық болады адамдар. Чем лучше көше де бірдеңе жаман нәрсе істеп жүрген, онда бірдеңе түсіріп еңбектенген дұрыс деп ойлаймын. Енді андай боқтайтын жамандай енді ондайлар немен. Қайғыра бергеннен дұрыс шығар енді сәл күліп жүрген. Бірақ енді шілеяндай ұятсыз ондайлар жаман енді. Ал мына кішкентай бүлдіршін кім десеңіз, бұл Садраддиннің Сая есімді қарындасы. Бала да болса арманы асқақ. Ағасының өнеріне қолдау білдіретін сонша әр өлеңін жатқа біледі екен. Мен сурет салу жағынан қалай түсінемін, жақсымын, өлеңге айта аламын, биле аламын. Кішкентай Саяның да ағасына тартып, өнерден құр алақан емес екенін аңғардық. Алдағы уақытта ағасы мен қарындасы бірігіп жаңа хит жазуы да әбден мүмкін. Ендеше Садраддин мен Саяға шабыттарың сарқылмасын дейміз. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Жас әнші Дәулет Махан отандық эстрада сахнасында қазақылықтың лебі есіп тұратын туындылардың аздығына қапалы. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін аянбай еңбек етіп жүрген өнерпаз өз репертуарындағы плагиат әндерді қалай ақтап алмақ. Әрі асаба, әрі әнші болып жүрген өнер иесі енді киноға түсіп бағын сынамақшы. Екі кеменің басын ұстаған суға кетер деген мәтел өнер иесіне таңсық сыңайлы ма? Алай. Анамның болшы келіні деп әндетіп жүрген жас жігіт арманындағы аруды жолықтырды ма? Толығырақ әріптесім дайындаған бейнематериалдан білетін боламыз. Әннің де естісі бар, есері бар демекші, қазіргі таңда эстрадада түрлі жанрдағы туындылар көбейіп кетті. Алайда аянбай еңбек етіп тұшымды туындыны жарыққа шығарсаң, тыңдар құлақ міндетті түрде табылады, деп санайды жас әнші Дәулет Махан. Сондықтан да болар, өнер иесі әр жаңа туындысын тыңдарманға ұсынбай тұрып, сарапқа салып, асықпай сын тезінен өткізетінін жеткізді. Алдағы уақытта менде бір 4 ән тұр. Оның екеуі жазылып қойды, аранжировкасы барлығы тек дауысы ғана қалды. Ал сол қалған 4 әнді жазып, халыққа кеңінен ұсынып, арасында бір жақсы өтімді ұнаған әнге тағы да бір бейнебаян түсірсек па деп жоспарлап отырмыз. Негізінен халыққа осы өнерге өкшелеп қадам басқаннан кейін мен ойлаймын, енді біраз тынбай еңбек етіп, біраз көптеген әдемі әндерді халыққа ұсыну ол біздің міндетіміз деп, өйткені әлі келгеніміз, аяқ басқанымыз енді ғана, сондықтан тоқтап қалуға болмайды деп ойлаймын. Әлі көптеген халыққа ұсынатын, жастарға да ұсынатын, үлкен буын, аға буындар тыңдайтын әдемі әндерді жазамыз, жазу үстіндеміз. Қазіргі таңда заманның өзі бір түсініксіздеу болды. Халыққа бір әдемі ән ұсынсаң, оны жаңағы тыңдайтын тыңдарман аз болып жатады. Жаңағында өзіңіз айтқандай, есер соғы әндер кеңінен халыққа таралып жатады деп. Бірақ енді шын өнер үшін жаралған адам, шын өнер сүйетін адам, мен бір ондай шоуға, рекламаға, жарнамаға жұмыс жасайды деп айта алмайтын едім. Өйткені тыңдайтын құлақ ол халықтың ішінде бар. Сен қандай әдемі ән жазсаң, оны бірі тыңдамаса да талғамы биік, таңдауы биік тыңдарман ол қай кезде де табылады деп ойлаймын. Сондықтан ол жастарға өтетін жаңағындай мынау ән хит болып кетеді деп жазудың қажеті жоқ. Өзің кәдімгідей шынымен де жүректен шыққан ән жүрекке жетеді деп ойлаймын. Сондықтан да сөзі де әуені де келісті бір сондай сапалы дүние халыққа ұсынсаң, ол үлкен буын болсын, жас буын болсын, ол міндетті түрде тыңдалады. Тыңдалмай қалмайды деп мен айта алмаймын. Әншінің әрбір айтқан сөзінен оның өнерге деген құштарлығы, тыңдарманға қайтсем мағыналы дүние беремін деген жүрек түкпіріндегі талпынысын аңғардық. Сері жігіт өзіне сенімді. Бүкіл ел тыңдамаса да өз аудиториясы өз тыңдарманы боларына еш күмәнданбайды. Сондықтан да жас ерекшеліктерін ескеріп, әртүрлі тақырыпты қамтуға тырысады. Менің ән қоржынымда ауыл жайлы, туған жер жайлы біраз әндер бар екен, және де махаббат та бар.
Осы жақын күндері, енді карантинге байланысты, бәріміз бірге болайық, жақсы күндердің бәрі алда, арта, қиын күндердің бәрі қалсын, кетсін деген тақырыпта, біз біргеміз деп, бір жақсы әдемі патриоттық тақырыпта ән жазған болатын. Негізінен енді жас болғаннан кейін махаббат тақырыбындағы әндер ән қоржынымда бар, жоқ емес. Ал тыңдарман арасында кеңінен танымал болған «Анамның болсы келіні» атты әніңіз кімге арналған еді? Әкем мен анам тілегі, ибалы болсын келіні. Негізінен бір атап бір қызға арнап, шіркін осы қыз менің анамның келіні болса екен дегенде, мен бір ән түрінде жазып, жеткізгім келген ән емес бұл негізі. Тек қана барша жастарға өзінің жаңағы жүрек қалауындағы сөзін осылай қыздарға ән ретінде жеткізсе болады деген тақырыпта жазылды. Ол жерде бір ешқандай бір қызға арналып, болмаса бір қызды ұнатып, соған арнайы жазылған ән емес етін. Аталмыш әннің шыққанына 2 жыл өткенін ескерсек, анаңызға келін болар аруды тапқан боларсыз. Енді өзімнің өз адам, бір өзімді түсінетін, жан дүниемді түсінетін, мені шын сүйетін адамды мен кезіктірдім деп айта алмаймын. Қазіргі таңда шығармашылық іздені үстіндемін, енді Алланың қалауымен жолығып жатса, сол анамның болшы келіні деген әнді шырқап жүрміз, мүмкін сол әндегі өзіміздің басымызда да орындалып, анама лайықты келін тауып қалармын деген ойдамын. Маған енді негізінен бойында иманы бар, ұяты бар, жүзіне қараған кезде кішкене жүзі жылы, бір сөзімен айтқан кезде ер азамат сыйлайтын, мен енді оның үстіне өнер жолында жүргеннен кейін сол өнерімді түсінетін, сыйлайтын, бағалайтын, құрметтеп қарайтын сонда қазақтың қарапайым қызы болса, әрине ол қызды бақыт етуге, мәңгі сүйіп өтуге тырысар едім. Қазақылық қанына сіңген қарапайым жігіт қазіргі таңда эстрадамыздың әттең ай дейтін тұстарында атап өтті. Біздің эстрада қазір, менен сізге шынын айтайын, былай жақсы белестерге шықты ғой бұрынғыға қарағанда. Бірақ мен ойлаймын, қазақ болғаннан кейін өзіміздің ұлтымызды ұмытпауымыз керек қой. Ол басқа еліктеп, ол шетелге еліктеп берудің қажеті жоқ. Бірақ эстрада болғаннан кейін, шоу болғаннан кейін ол міндетті түрде болады, әрине білесіз. Дегенмен сонда құлаққа жағымды, сазды, әдемі қазақи болмысы бар әдемі әндер көп болса деп ойлаймын. Өйткені қазір ән деген ол ән құдіреті, білесіз, музыка құдіреті адамға қатты әсер етеді. Адамға ой салатын, мәнді, мағыналы әндер көп айтылса, оның өзі бір халыққа тигізер пайдасы бар деп ойлаймын шыны керек. Ұрымтал сәтті пайдаланып, әншіден қазіргі таңда қазақ эстрадасында қаптап кеткен плагиат әндер жайлы ойын сұрап білдік. Себебі жас әншінің өз қоржынында да жеңдікпен келген туындылар жетерлік. Дұрыс айтасыз, өзіміздің ұлттық жаңағы өзіміздің елдегі композиторларға ән жазып, соларды орындай берсек болады ғой деп. Әрине оны да орындап жатырық, бірақ енді күнде қайдан ән шыға береді бұлайша айтқанда, енді шетелдің әні құлаққа жағымды болып тұрса, әдемі өтімден болып тұрса, оның өзі еңбектеп білемін. Өйткені оған жаңағы басы бүтін көшіріп алмайсыз ғой, оның бір-екі нотасын өзгертесіз, жаңағындай басқаша бағытта аранжировка жасайсыз. Бірақ бұл жерде тек қана ол әншінің бір ізденуі деп ойлаймын. Әрине дайын асқа тық қасық болмайтын шығар, бірақ енді шамалы ізденген де дұрыс. Бірақ енді өтімден болып жатса, халыққа қазақы нұсқасы, өзіміздің нұсқада ол жағымды болып тыңдалатын болып жатса, білмеймін, енді оны айтпай қою керек деп мен айта алмаймын. Айтқаны да дұрыс шығар мүмкін. Иә, плагиаттың парқын әншілер білгенмен, оны қабылдау немесе қабылдамау тыңдарман еншісінде. Айтпақшы, 8 қырлы бір сырлы жігітті алдағы уақытта отандық кинотуындылардан да көріп қалуыңыз әбден мүмкін. Өйткені маған көп сұраныстар түседі. Мен негізі түрім жылы болғанмен жағымсыз рөлдерді жақсы ойнайды екен. Оны да байқап қалдым, сондықтан андай бір жақсы рөлдерге онша беріліп бір образға қатты кіре алмаймын. Жаман, жаңағыдай бұзық баланың, ашушаң сондайларға кішкене бір шынайы түрде жақсы ойнайды екен. Соған қарағанда ойлаймын, мүмкін бір жұқсыздың рөлін ойнайтын шығармын.
Ендеше сәттілік тілейміз, тек кинодағы образыңыз күнделікті кейпіңізден алшақ болса болғаны. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Қазақ эстрадасы тағы бір талантпен толықты. Дебюттік туындысын жаста болса танымал тұрармен орындаған Алиша өнер әлеміне жаңа леп әкелемін деген ниетте. Қос әншінің болмайды әніне таспалаған бейне баяндары қалай түсірілді? Бозбала мен бойжеткенді өнерден басқа не байланыстырады және алға қойған қандай жоспарлары бар? Тілшіміз дайындаған бейне сюжетке назар аударайық. Қазақ сахнасы тағы бір жаңа есіммен толықты. Таныс болыңыздар, Алина Серікқызы. Лақап аты Алиша. Тараз өңірінің тумасы, 21 жастағы сұлу бой жеткен үлкен сахнаға іріктеу арқылы келген. Ендеше қандай талаптар болғанын, көп қыздың ішінен қалай топ жарып шыққанын өз аузынан естейік. Талаптар болғанда ән айту, анкетамыз толтырдық, актерский шеберлігіңді тексереді. Енді басында онлайн болды, онлайн бәріміз жібердік, потом шақырды. Сөйлестік, сосын солай қабылдандым. Дәл қазір Елебеков атындағы эстрадалық цирк колледжінде 3-ші курс соңғы оқып жатырмын. Эстрада вокал факультетінде. Білмеймін, негізінде мен кішкентай кезінде суретші болатынмын деп жүретінмін. Потом бір моментте мектеп кезінде бір кастинг болып қалды, ән айтуға шақырып, и соған барған кезде ұнатып, и содан басталды. Содан бері жаңа шетелдің әншілерін қараймын, Риана, Кристина Агилера, соларды қарап, қызығып, всегда солай өзім ән айтып, сөйтіп өстім. И үйдегілермен ақылдасып әнші болам деп сол жолды таңдадым, ешкім қарсы болған жоқ. Сөйтіп келдім. Ал Алишаға арнап ән жазатын өнердегі қолдаушысы ол Тұрар. Әнші қыз бұған дейін Тұрардың жаңа жыл атты бейне баянында сүйіктісінің рөлін сомдаған еді. Ал енді қос әнші бірлесіп болмайды деген туындыны жарыққа шығарды. Бейнебаянның шыққанына көп болмаса да, өз тыңдармандарын тауып үлгерген. Оған YouTube желісіндегі қаралым мен көптеп жазылған пікірлер саны дәлел. Махаббат, қызғаныш сезімдерін осынша шынайы жеткізген туындыны көргеннен кейін басты сұрақты қоймасам болмас. Сіздерді өнер әлемінен бөлек не байланыстырады? Араларыңызда махаббат ұшқыны ұнату сезімі дегендей? Іштеңе байланыстырмайды, не ма? Жоқ, онда іштеңе жоқ. Біз неміз? Ағалы қарындасты болып па? Сөйтіп араласамыз. Жарайды, сөзіңізге сенейік. Қаншама жанкер қыздың жүрегі бір тынышталып қалған болар. Алайда, осы уақытқа дейін туындыларыңызда бой көрсеткен сылқымдардың арасында жүрек түкпірінде жатқан сезімді оятқан ешкім болмады ма? Болған шығар? Білмеймін, көп қой мен клип ма, кім түспеді клиптер ма. Болған шығар деп ойлаймын. Кейбіреулеріне. Сөйтіп басылып қалады, қайтып ашылып кетеді, енді бойдақ болғаннан кейін бола береді ондай нәрсе. Дәл қазіргі таңда қос өнер иесінің де басы бос. Аса қызығушылық танытқандар болса, мұқият тыңдап аларсыз. Бұл әртістердің жүрегінен орын аламын деген жан мынандай қасиеттерге ие болуы керек. Адекватный, өзінің өмірде не істеп жүргенін білетін, алдына мақсат қоя білетін, сөзіне, ісіне жауап бере алатын. Кім жаман тұрғысы келеді. Бірақ андай емес қой енді. Кейін мысалға көп сайты жатады ғой. Басында қарамаймын, жағдайы жақсы балаға тұрмысқа шығамын. Сосын кейін сұрақ қойып жатады. Егер де жағдайы бір кездері түсіп кетсе, не сіз тастап кетесіз ба деген сұрақтар да болып жатады. Ондай емес. Болады ғой. Қалайтсам болады. Жетпей жатыр ойым. Жоқ, бірге көтерілген, қиыншылық көрген ол да жақсы. Главное, еркекте андай нәрсе болса болды. Өзінің не істеп жүрген, не істеп жүргенін болады ғой кейбір балалар. Адасып жүретінші, тоңда барып, тоңда барып деген сияқты. Ондай емес. Главное, өзің өмірде не істеу керек екенін білетін, соған ұмтылып жүрген балалар болса, ол бәрібір де жетеді дегеніне.
сондай. Ол үшін оқ қойықты. Күшті оғыздарын айт. Күшті оғыздарын айт. Білмейм, сол қатты. Мен бір өзім қиялилау адамын, сондықтан маған кішкене не қыз керек. Сабырлау. И өмірде не істеп жүргенін білетін, трезвый мысль ететін, бұлттардың арасында ашып жүре бермейтін қыз керек. Енді ол дұрыс қой, бәрін әдемі болу керек, көзі әдемі болу керек, бірдеңе деп айта береді. Ол просто приятный бонустар ба. Адам ішінде по-любому қанша банальный естілгенмен, естілмегенмен несіне личностьқа ғашық боласың, личностьын атасың. Ал ол сыртқысы, ішкісі, тәні, басқасы ол тек приятный бонустар деп ойлаймын. Жарайды, махаббатты жеке өмірді ысыра тұрып, шығармашылықтағы жаңалықтарға қайта оралсақ. Көптің көңілінен шыққан болмайды әніне бейне баян түсіру әртістер үшін оңайға соқпаған. Екі күнге созылған түсірілім барысында біраз қиындықтар туып, қызықты сәттер де орын алыпты. Көбінесе Қапшағайда түсірілді, сосын өзіміздің Дубок студияда түсірілді. 5 локация болды. Ең қатты қиыншылық бізге болған, біздің съемка 80% далада түсірілді и қатты суық болды. Сосын аттан құлаған моменттер бар, қолым үскен моменттер бар. Атак, бәрі жақсы, күшті өтті. Бірнеше ай бұрын ғана жарық көріп, халықтан өз бағасын алып үлгерген «Ертегі емес» сериалында Тұрар басты рөлді ойнаған еді. Біткен іске сыншы көп демекші, әр алуан пікір бар. Ал атқарылған жұмыс Тұрардың көңілінен шықты мекен. Андай ұзын шаштарыңыз бен. Түнде көшеде жүре бермейсіз, хатта тағы бір өлім қалады. Ісім Тұрар. Саня. Шаштарың байлап мені тастады. Иә? Шықты? Мен көп адамдар қауынады деп ойлаймын. Біз просто ешқандай біз жаңадан шыққан продакшымыз ғой. Біз енді құрылып отырмыз, бірақ сонда да ешқандай каналдың, ешқандай көп нәрселердің көмегінсіз жақсы качественный сериал түсіруге болады деп дәлелдедік деп ойлаймын. И сосын біз YouTube-қа істедік, ол бір пайда көру үшін басқа нәрсе үшін емес, тек қана өзіміздің әндерімізді түсіндіру мақсатында және де махаббатты бір сондай жағынан көрсету үшін жасалған дүние. Жақсы просмотрларда жақсы, біздің тем более біз ол новыйдан ашылған YouTube канал болатын, қазір оқырмандар да жиналып қалды. Жақсы, көңілден шықты. Жақын арада тағы бір туынды жарық көреді. Бұл жолы сериал емес, толық метражды фильм болмақ. Басты рөлде әрине Тұрар. Бұл кинода Алешаға да сомдайтын кейіпкер табылған. Бірақ әзірше қандай образ екені белгісіз. Иншаллах, біз полный метрге дайындалып жатырмыз қазір. Солдан шабыттанып, бірақ ол сценариймен емес, басқа бағытта. Бірақ жақсы бір полный метрге дайындалып жатырмыз, құдай қаласа. Марттың аяғында иншаллах түсіреміз. Драма шығар, драма, комедия шығар, комедийный драма деп айтсақ болады шығар. Қазір қатты сюжет туралы айтамын, өйткені біз әлі ондай утверждённый не жоқ. Байқап тұрғандарыңыздай, қос өнерпаздың болашаққа қойған жоспары өте көп. Жаңа әндер мен бейнебаяндарды таспалап, фильм түсіріп, егер мүмкіндік болып жатса, шет елге шығып бақ сынаудан да тартынбаймыз дейді. Осы тұста көп өнер иелерінің сенімді серігіне айналған Фонограмма жайлы ойларын сұрап білдік. Салына берсін. Былай ғой, бізде бір шашал десе бас алады деген нәрсе бар бізде ше. Сол нәрсені кішкене содан қауіптену керек. А так фонограммаға біздің егерде мысалға аппаратура жақсы болса, біз өз әндерімізді жан дауыста тым қорықпай айтып шығаламыз. Ал кейбір жерлерде просто болады, ана телевизионный съемкаларда аппараттары жоқ, жай ғана просто қосып қояды. Сондай кездерде болмаса. Негізі жанды дауыста болған дұрыс қой. Тем более сен жеке концерттеріңді беретін болсаң, егер сенің ол ақшаға төленген выступлениең болсаң, ол жерде фонограммамен айтып тұр, это как минимум неуважение к негізі зрительге. Бәрекелді. Қазақ сахнасы осындай жастармен толықса, ән әлемінің жаңа деңгейге өтері сөзсіз. Ендеше әр бастамаларыңызға сәттілік тілейміз. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend. Бүгінге айтар жаңалығымыз осы. Бағдарламамыздың арнайы сараптамалық сюжеттерін YouTube-тан көре аласыздар. Headliner Weekend сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бағдарламамызға сәнді киім ұсынған Imperatrice KZ брендіне өз алғысымызды білдіреміз.
Бас серіктес Империал Хоум.